Армысыздар, құрметті Асылбек Ишанов атындағы жас ақындар клубының мүшелері. Менің аты жөнім Жандарбек Болатбекұлы. Мен де өздеріңіз секілді мектеп қабырғасында оқыған шағымда осы клубтың мүшесі болдым. Сол кезде бұл клуб алғаш құрылған болатын. Осы клубтың аясында түрлі жарыстар, түрлі сайыстар, түрлі мүшәйралар ұйымдастырылып тұратын. Әрине, өлеңді ешкім жазып бермейді, дегенмен де талабымызды ұштап, бағыт бағдар көрсеткен аға апайларымызға мың да бір рахмет айтамын. Өздеріңіз білесіздер, Жаңақала өлкесі небір дарынды, талантты ақындарға бай өлке. Сол ақындардың ізін жалғайтын ізбасарлары өсіп келе жатқанына қуанамын. Бұл клубтың жұмысын ары қарай жалғастырып жатқанына да шын жүректен қуаныштымын. Әдебиеттің туын биік ұстағысы келетін, сөз қадірі өз қадірім деп ұғатын жас өрендер, сіздерге тек сәттілік тілеймін.